Білім гранттарының жаңаланған тізімінде оңтүстіктің 6 оқушысының есімі енгізілді. Алайда білімімізге сай бағаланбадық деп наразы болғандар 40 шақты. Министрліктегілер барлық шағымдарды қарастырып, жергілікті жерлерде тексеру жүреді деп отыр. Бұдан облыс басшылығы да хабардар. Бірде бір түлектің арызы қараусыз қалмайды. Иә, біздің чемпионатта осындай наразылықпен бір 23 атана келді. Олардың арыздарын біз түгелдей министрлікке жіберді. Бүгінгі таңға белгілі 6 бала грантқа ие болды. Енді грант мәселесі бойынша әлі бүгінгі таңға дейін қарастырылуда. Сондықтан да қазір нақты мына бала өтті, мына бала өтпеді деп айту өте қиын. Ол жұмыстар жалғасын табылды. Алтын белгі бұл жерде алтын белгі болып тұр ғой. Негізі алтын белгі иегерлерге тағы да 4%-дай грант министр тарапынан бөлініп отыр. Енді жаңа оқу жылының дайындығына келсек, оған білім бесіктері сақадай сай деп айтуға әлі ерте. Нәтижесін көретін күнде алыс емес. Ал қырастында тұрған 42-тің алғашқы күнінде-ақ белгілі болатын оқулық тапшылығы биыл да қайталанама деген қауіп басым. Жаңартылған білім беру мазмұнына сай 2-ші, 5-ші, 7-ші сыныптардың көшуіне байланысты 3,5 миллионға жуық кітап сатып алынады. Оған бюджеттен 4,5 миллиард теңге бөлініпті. Бүгінде 2 миллионға жуық кітап білім ошақтарына жеткізілген. Қалған бөлігі 20-ші тамызға дейін толық жеткізіледі деп отыр сала мамандары. Білім күні есігін айқара ашатын су жаңа мектептер де баршылық. Биылғы жылы үлкен жаңалық осы болып отыр. 6 мектеп бізде қосымша беріліп отыр. Яғни биылға дейін оңтүстік Қазақстан облысында 1021 мектеп болатын болса, биылғы жаңа оқу жылынан бастап ол 1027 мектеп болатын болады. Сол 1027 мемлекеттік және 7 жекеменшік мектеп қазіргі уақытта жұмыс жасайды. Ағымдағы жылы 8 апатты және 12 үш ауысымды мектептердің мәселесі шешіледі деп отырмыз. Бүгінде облысымызда 150 шағын жинақты мектеп бар. Ал 80 мектепте оқушылар ауыл аймақтан тасымалданып оқытылады. Ал түйіні тарқатылуы тиіс 11 үш ауысымды мектептің бесеуінің құрылысы 2018 жылы бітеді дейді жауаптылар. Балағынан бала саулаған күнгейлік алтын аналарымыздың арқасында демографиялық дүмпу болып жатқанда әзірге үш ауысымды мектептерді түбегейлі жою мүмкін болмай тұр. Гүлжан Көшерова, Амантай Әуелбеков, Константин Гавшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.